Қызық көрінер, бірақ Реал Зидан тізгінінде топтан тұңғыш рет бірінші орынмен шықты. Ұжыммен бірге өзінің 150-ші жеңісіне қол жеткізген Зидан айтпақшы, корольдік клуб расымен де қиын қыстау кезеңде қалай жеңіске жету керектігін біледі. Өтуін өтті, бірақ плей-оффта жағдай қиын. Мюнхен-Гладбах бұл ойында жеңілсе де, өз тарихында тұңғыш рет Чемпиондар лигасының плей-оффына жолдама алды. Себебі Шахтар Джузеппе Меаццада төтеп бере алды. Енді олар Еуропа лигасында. Ал Интер сәлем айтып жатыр. Кімге? Сіздерге? А не үшін? Қалай не үшін? Ставкілеріңе? Жалпы Элче бұл Контенің турнирі емес ау. Ылғи жолы болмайды мұнда. Ойындары қаншалықты жақсы болғанмен Конте баптаған командар осыған дейін жартылай финалға мүлдем өтіп көрмеген. Ал бұл жолы тіпті топта соңғы орында. Кто я? Ты Деп. ПСЖ келесі кезеңге бірінші орынмен шықты. Башакшехирге қарсы ойын Мбаппе мен Неймардың тойлатқан күні. Мбаппе Элче маусымдағы бірінші голын соғып рекорд жасап. Элчеда 20 гол соққан ең жас ойыншы ретінде. Ал Неймар екі түрлі клубта жүріп, Элчеда 20 гол соққан осы турнир тарихындағы алғашқы ойыншы. Және Элчедағы хет-триктер саны бойынша одан асатын тек Месси мен Роналду ғана. Мухаммед Салах әйгілі Стиви Джиді артта қалдырды. Енді ол Ливерпульдің Элчедағы ең үздік бомбардирі. Кеше 22-ші голын соқты. Сондай-ақ Мо Ливерпульдің Элчедағы ең жылдам голының авторы. 55 секунд. Қысқасы бұл топтан Ливерпуль мен Аталанта өтті. А тобынан Бавария бірінші орынмен, ал Атлетико екінші орынмен плей-оффқа жолдама алды. С тобына шыққан Манчестер Сити және Порту. Ал Зенит Чемпиондар лигасында бірінші корзинадан болса да топтан соңғы орын алып Еурокубоктен ұшып кеткен жалғыз команда. Кезім келген, сеніммен тербетем жырымменен. Болмасын бойыңда күмән менен. Сенбеу деген, көлбеу деген, қасақана көз жұмып көрмеу деген. Шынайы мықтыны көрселеп білсе де көзіне өздері сенбей мекен. Еліктерем, амалсыз сен маған, еліктерін көріп келем. Жауабым сұраққа көріп келмең, жүріп келем өмірдің.